Алматы қаласында орнатылған паркоматтар бір жылдың ішінде 670 миллион теңге табыс тапқан. Алматы Спецтех паркинг сервис компаниясының басшылары олардың санын биыл тағы өсіреміз деп отыр. Алайда көлік тұрағынан түсетін қомақты қаражаттың 30% ғана жергілікті бюджетке аударылса, қалған 70% жеке инвестордың қалтасына түсетін көрінеді. Бүгінгі күні Алматы қаласының көшелеріне 138 паркомат қондырылған. Алматы Спецтех паркинг сервис компаниясының жетекшілері олардың санын 10 мыңға дейін артыруды көздеп отырмыз дейді. Алайда ақылы тұрақтың кем-кетіктерін тізбекте башуланып жүрген жүргізушілер әлі де көп. 6000 теңге ай сайын паркоматтың картасын алам, бірақ ол тек осы жерге ғана жарайды. Қаланың өзге жерінде көлігімді қойсам, қосымша ақша төлеуім керек. Кейде айыппұл келеді, неге екен түсініксіз, ақшаны төлейсің, артынан тағы айыппұл төлейсің. Паркомат тек 50-100 теңгені ғана қабылдайды. Өзге тиындарым болса төлей алмай, сансаққа жүгіріп әбігерге түсесің. Оның үстіне қағаз ақша алмайды. Бүгін тілшілермен кездескен жолаушылар көлігі мен автомобиль жолдары басқармасының басшысы ақылы тұрақтан бюджетке түскен салық көлемі 5 есе өсіп 269 миллион теңгеге жетті. Кенен хабарлады. 15-ші жылы таза жаңағы Алматы паркинг қол жаңағы жилетке келген кісілермен ақша жинаған. Ол кезде төлеген салық 38 миллион болған екен. Содан 5 есе көп. Десе де паркоматтан түсетін табысқа басшылық ететін Алматы Спецтех паркинг сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің 30% ғана әкімдікке тиесілі екен. Қалған 70% жеке инвестор қарамағында көрінеді. Алайда әзірге пайдадан құралы қанбыз, тек шығындарымызды өтеп жүрміз деген компания жетекшілері қомақты қаражатқа қазыналық етіп отырған жеке инвестордың атын жариялағысы келмеді. Бюджет көк тиын салмай пайда көріп отыр. Болашақта сіздер пайда көресіздер ғой. Болашақта пайда қалай көреді? Өз инвестициясын қайтарып алады. Содан кейін енді ол бір күн болмаса бір күн бітетін шығар, ол енді бітпейтін қаражат емес қой. Иә, кешірім сұрайын. 10 шақты депутат күтіп отыр. Хорошо, соңғы сұрақ болар. Жалпы қожайындарыңыз кім? Частный инвестор деп тұрған адам кім? Компания РР2. Бастықтарыңызды айта алмайсыз да? Кім отырғанын? Жалпы былтырғы жылы тұрақ ақысын төлемей кеткен жүргізушілерден түскен айыппұлдар көлемі де біршама артып 128 миллион теңгеге жеткен екен. Жанар Жолтаева, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.